Елімізде қарашаның 3-ші бейсенбісі темекімен күрес күні. Бұл орайда облыстық наркологиялық орталықтың дәрігерлері тұрғындарға қатерлі ауруға шалдықтырып, адам өмірін қысқартатын өнімді тұтынбауға кеңес береді. Айту керек, асқақтап тұрған бағасына қарамай шылымды ең көп сатып алатындардың дені жастар екен. Тақырып тәріптесі Мақбөпе Таңырберген тарқатады. Жыл сайын дүние жүзінде шылым шегудің салдарынан 4 миллион адам мерт болатын көрінеді. Ал біздің елде қазіргі уақытта 5 миллионға жуық адам темек тартады екен. Бұл өнім адам денсаулығына қауіптілігімен қатар өзіне тәуелді етеді. Сондықтан нарколог мамандар жаман әдеттен уақытында арылуға кеңес береді. По свежим данным 2015 года в Казахстане 2015 жылдың мәліметтері бойынша елімізде әр 4-ші ер адам шылым шексе, әйелдердің 4% темекіге тәуелді. Көбіне темекі тартатындардың жасы 25-пен 44-тің аралығында. Жалпы шылым шегу өкпе ауруларына, обырға әкеліп соқтырады. Біздің орталықта темекіге тәуелді жандар есепке алынбаған. Десе де шылымнан бас тартқысы келген азаматтар үшін тегін кеңес беріп, ақысыз емдейміз. Бүгінде дүкен сөрелеріндегі шылымның бағасы асқақтап тұр. Ең арзаны 220 теңге болса, қымбаты 400 теңгеге дейін барады. Бұған қарамастан өнімді сатып алушылардың қарасы көп дейді дүкендегілер. Темекі бағасының көтерілгеніне қарамастан тұтынушылар саны көбеймесе азайған жоқ. Құны ешкімді қынжылтпайтын сияқты. Негізі сатып алушылардың дені жастар, олар қымбаттауларын алуға тырысады. Темекіні тұтатқаннан кейін оның құрамындағы улы заттар өкпеге еніп, денсаулыққа айтарлықтай қауіп төндіреді. Одан адамның демалуы қиындайды. Тіпті шылымның түтінімен тыныстағанның өзі зиян. Бұны петропавлдық тұрғындар жақсы біледі. Курить вообще не положено. Шылым шегуге мүлдем болмайды, денсаулық керек. Сондықтан жағымсыз әдеттерден арылған жөн. Өз басым 7 жыл бұрын темекі шегуді доғардым. Тыныс алуым едәуір жақсарып қалды. Спортпен шұғылданамын. Я не курю, я за здоровый. Өзім темекі тартпаймын, салауатты өмір салтын ұстанамын. Өзгелерге де шылым шегуді доғаруға кеңес беремін. Әсіресе нәзік жандылардың темекі тартып тұрғанын көріп қынжыласың. Облыстық наркология орталығының мамандары темекіге тәуелділіктен арылу үшін жастарды салауатты өмір салтына бейімдеп, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керек дейді. Ақбөпе Таңырберген, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.